Қалада проблема аздай бар ғой. 800 мың теңге косякқа тығып жібергенбіз. Ойбай, доспыз, анау қалаға барғасын бірге болайық, қайғыда да, қуанышта да деп өздеріңше ләпірдіңдер ғой ауылдан шығатын кезде. Қайда соң біреу, какой 800 мың теңге үшін адам лақтырып батсыңдар. По-любому досымыз ғой, бірге проблемасын шешуіміз керек. Бұны шешіп берсе, мен братаным шешіп берем. Қаз натуре сен жазайын деп отырсың ба не? Ертең шыққасын по-любому өзіңдікін аласың ғой ма? Кішкене ойланбайсың ба? Бір-бірің үшін жазайын депсің ба не сонда? Жазам, барам, до конца барам. Шашым алып тастаған жақсы ойлайсыңдар ма? Ұрып шашаттыңдар ма? Аға, полициясыз ба? Жоқ, повармын. Оны не полицияның киімін киіп аласыз? Махмуд, сен былай хайп қуып жүрмай десем, шын өмірде де қуады екенсің ғой сен де. Адам нервысына тиді де. Нешер бар? Мыналар ғой, ұра береді. Обалың жоқ, ұру керек. Бәрін тұру керек бар ғой жеттеріне. Бар ғой, қуып жүріп ұру керек та сендерді де. Бір сүйкімсізсіңдер, ұнамайсыңдар маған бар ғой. Бар, кетікші. Енді келетін болсаңдар бар ғой, түрмеге қамап, шашынды алып, до конца пожизненно пранк жасап жібер. Бар, кетің бар. Бар ғой, братаң бар ғой, шешіп береді, точно барасың. Че, шешіп береді дейсің, братаң точно шеше ала ма? Шешеді деймін, бар ғой, қаланы барлығын қарайтын братан ол. Нянька емес пе? Болмашы, нянька әйел адам болмаймын. Сонша жерден барғаннан кейін ойбай, мен шеше алмаймын, ренжімейін деп тұрмасын ал? Бастадың ба, барасың, таныстырамын өзім. Шешеді ғой да? Сенді ма саған? Ассалаумағалейкум, братан. Таныдыңыз ба, братан? Таныдым, Тимон мен Пумба емессіңдер. Жоқ, братан, Серіктің баласы ғой, ауылда. Қай Серік, шылымен ұсталып кететін ба? Жоқ. Кісі өлтіріп кететін Серік па, кім? Жоқ, тілең, дұрыс Серік танымайсың ба? Енді жұмыста болғаннан басқа қандай Серік тарайым, жігіттер қызықсыңдар. Ештеңе бүлдірмеген дұрыс Серік бар ғой. Жақсы, таным, алам. Осы братан, досым бар ғой. Қалада 800 мың теңге косяк кіріп кеткен ғой, бірде бүлдіріп. Ол соны шешіп беру ғой, осы киіммен барып шешіп берді. Қой, жүнді ме? Мына киіммен барып, таяжық болсаң, бір түн емес пе? Онда, братан, почерный шешіп берді. Қойшы, жігіттер, почерный деген қойыңдаршы. Өзім бір тым жақсы, енді жұмысқа кіріп адам болып жүрген кезде почерный, ондай қойдым мен жігіттер. Барынша басымды ұрып қалыңдаршы, мен бар ғой. И так та мана жігіттер басым ауырып отыр. Бара қойшы бар. Шықылды ғой, ойбай, ағам любой шаруаны шешеді. Бәрі шешеді, көмектеседі деп ойладық қой. Көмектеспейді. Жалғыз братан осы. Жақсы, нешеде барайын? 5-те, братан. Болды, 5-те, бара, күтің. Қайда ана братандарың? Келет, не oldu? Асықсыңдар ма не? Келеді ғой, барлықтарыңдар. Точно келе ма? Мен былай істеп қойдым аларға. Келет дейм, айтты ғой. Келе ма? Келем. Болды, келет ке. Бітті келатыр, братан, міне, бәріңе, міне, қашып кетпей біреу, міне, бәріңе, до конца дамбал жыртылған шақырыламыз. Ема, братан, мына форма қарағанда, анау кішкен қорқынышты емес пе? Таспек. Так, не шаруа жігіттер? Бүйтіп жұмаға да жиналмайсыңдар ғой. Мына сенің қасыңда тұрған інілерің бізге 800 мың теңге қарыз. Соны бүгін қойып тастаң. Қарызсыңдар ма? Қарызбыз, братан. Қарызсыңдар ма? Қарыз бар. Нұртай, қарыз болсын, беріп тастаңдар. Мұсылманға қарыз болмау керек. Бұл өмірде қарыз болғанмен, ан өмірде бәрібір сұраласың. Беріп тастаңдар. Қараш. Не істедің, братан? Шешілді ма? Мәселе шешілді ма? Менің кәсіпбек отыма 50 мың теңге аудара қойым. Мә, 50 мың неге? Енді шаруаң шешіп отқан жоқпын ба? Жақсы, аман жүріңдер жігіттер. Жұмадан қалмаңдар. Сен қассың ба? Ойбай, ағам жыртат, айрат шешет деп отыр еді ғой. Қайдан мен бұрын шешіп кәдім дерс қуып жүрді ғой. Мынау бар ғой, екінің бірінің басына келетін план ғой, оны шақырмай да өзіміз беріп тастайтын едік қой ақшаны. Все, давайте. Болдыңдар ма? Тарағың бар. Кеттік жігіттер.
айырылып қалдық 800 мың бас дейді. Ағам шешеді ойбай. Шқоңыр. Мұндай келіңдерші. Қоя, вообще сен жетпей тұр едің бар. Қызғалы өт енді бізге. Давай хақ болсын барайық. Басқа сөйлейік. Не істе қорқасың? Не болды? Шай ішерсіңдер ма? Шай ішесің бе дейсің бе? Қайдағы шай, жай жүрсіңдер ма деймін? Жай жүрген сол 800 мың теңге шешіліп. Кошелек болып бандиттерге 800 мың беріп жатқан. Өзің жайша жүрсің бе? Короче, осы районға мен қарайым. Әкімсің бе не? Сүңесі, не ал деп тұрсыңдар сен? Телефон ақша не ол бәрін шығандар. Сен бермей-ақ қой, тұра бер. Сен екеуің не ал деп мыңғырлап басты кетіріп тұрсыңдар натуре. мен бас кетіп тұрмын мен дейтін Сен тұра бер, бермей-ақ қой деймін. Зүгісі кетсең түсіндірем ғой, басты кетірім мен дереу. Атаңа жасап. Тағы не болды? Айка, мен саған айттым ғой. Тынышыңа жүр. Басқа қалада адам талпа. Осы үшеуін көріп қалдың ба? Сендер не? Қыздан таяқ жеп жүрсіңдер ма? Таяқ жеген жоқпыз, братан. Қыз сыйлап тұр ғой, қыз деп. Айтам, қыз деген ана деп қана бағала деді ғой баққандар бай. Ол өлең. Удар жек көрдің бе, братан, удар жек көрдің бе, ана жерден салық баладың. Сен керіскеші төбеліспедің ба? Енді таяқ жек қалып жазып сені ағам деп келіп тұрған жоқпыз ба, братан? Қамап бершеш бізге. Айка, айттым ғой мен саған. Тынышыңа жүр, тынышыңа. Братан, үшеуіне тиіскен жоқпын ғой, мен тек екеуіне тиістім ғой. Мына жерде үшеу тұр ғой міне. Братан, тұрда шеш деймін. Ана, біреуі тұр ғой әне. Сол. Басын кетіп қалыптар ғой. Келін бала бандит. Айка, мен саған айтайын да. Қалада мына үшеуін түрін жаттап алшы. Қаздар жетеді, соларға тиіш, бұларға тиіспеш, пожалуйста. Все, братан. Тыныштарыңа жүріңші. Все, братан, тиіспең сосын. Ана, мана айтқан бола. Соның номері бар ма? Мен сені қалауым емес мына жер бар ғой. Басты кетірмеші, кетікші бар. Красавчик. Айка, тынышыңа жүр, мен саған айтайын бар ғой. Шаруа істетпейді.